Венгрия оқушылары оқу парталарына қайтпақта. Венгрияда балалар бақшалары һәм баслангыч мектеплер қайта ашылып жатыр. Бұл хақында қарар қабыл етуге расмейлер емлеу компаниясының табыстарын есепқа алды. Барлық классларда қосымша дезинфекция жұмыстары алып барылады һәм мектепке кіруде балалардың температурасы өлшенеді. Балалардың қолы дезинфекциялаушы ертпеменен сүртіледі. Будапешттегі бұл мектепке барлық оқытушылар өз жұмыстарын келген, ал оқушылардан төртеуден үшеуі ғана мектепке келген, бірақ басқа мектеплерде әр бесінші оқушыдан біреуі классқа келген. Оқытушылардың пікіріне көре, мектеп оқушыларының көпшілік ата-аналары бұл мектепте жақсы қалыптаскен аралықтан оқытуды абзал көрмекте. Әзірде 200 мың венгер оқытушы қашаннан бері емленген. Үкімет бұл жұмысты қайта тіктеу үшін жетерлі деп есептейді. Бірақ оқытушылар кәсіптік ауға мектеплері жаңа жұқтыру жағдайы 1400 данаға жеткенге шейін жабық тұруды талап етпекте. Венгрияда әр күні 2600-ға жақын жаңа коронавирус инфекциясы анықталмақта. Кәсіптік ауған үкіметті ата-аналары жұқтыру қаупінен қорықса, оларға перзентлерін мектепке жібермеу құқығын беруге шақырмақта. Africa News 5 жылығы. Africa News өзінің 5 жылығын байрамламақта. 2016 жылда басыланған Pan-Africa жаңалықтар каналы континенттегі бірден-бір инглиз һәм француз тілдерінде трансляция етуші канал. Оның аудиториясы дүнияда өсіп келмекте. Africa News 50-ден артық мемлекеттердегі 35 миллион халықты өз ішіне алады. Жақын уақытқа шейін трансляция Конго Республикасының Пойнт-Нуэр қаласынан алып барылған. Бүгінгі күнге келіп, канал Евроньюз каналы менен шеріклікте Францияның Лион қаласындағы штаб-квартирасынан эфирге ұзатылады. Ойымлея Афаколе, Africa News журналисті, африкалықтар тарапынан жаратылған инглиз һәм француз тілдеріндегі эфирге ұзатылатұғын Pan-Africa каналы бұл жаңа нәрсе. Айне континентке керек болған зат, жергілікті ұранымыз һәм затқа қызығушылық һәм зат хақында рамка һәм шектеулерден сыртта сөйлеу. Талай уақыттан бері Африка хақында айтып өтетұғын ғалаба хабар құраллары бар. Керісінше, зәрулі мемлекеттерде болып өтетұғын уақиялар хақында да айтып өту керек. Бұл жерде зәрулі жаңалықтар келіп шығады. Біз Африканың журналистлері хатте сол орларда жүз беріп атырған уақияларды хабар беруге әрекет етеміз. Әдетте жаңалықтар шолу деп аталады. Серж Патрик Монго, Africa News журналисті. Біз Африкада істейміз, яғни біз өзіміз бар екенлігімізді айтамыз һәм бір пара мемлекеттердің хакимият бізді басым өткеруге ұрынуы мүмкін деп ойлаймыз. Бақытымызға бұндай емес, біз қарайсызбыз. Бүгінгі күнге шейін бұндай жағдайлар болмаған һәм біз бұндан мақтанамыз. 16 журналист Лион редакциясында істейді һәм тарауда Африканың түрлі мемлекеттерінде 40-қа жақын хабаршыларымыз бар. Майкл Одор, Africa News бас редакторы. Біздің айрықшалығымыз сонда әркімнің айрықша келіп шығуы, келіп кетуі бар. Солай екен, тыңлаушылар үшін көбірек пайда бар. Біз әрбір региондағы контекстін есепқа алған халда сипатлама беруді мақсат еткенбіз. 2016 жылда Africa News сол жылы ашылған барлық телеканалдардың ең жақсысы деп табылды. Бірақ бар екенлігі 5 жылығы басқа зәрулі уақиялар менен белгіленеді. Джордж Ви 2016 жылда Либерия президентлігіне кандидатын Africa News телеканалы эфирінде жариялады һәм кейін мемлекетке басшылық етті. Сейф ал-Ислам 2018 жылда Николя Саркозиге қарсы айыплауды ілгері сүрді. Біз президенттің Японияға сапарында жолдас болдық. Оның мемлекет басшылары ретінде бірінші сырт ел сапары Франция Africa News директоры болды. Телеканалдың туылған күні мөнәсәбетімен Africa News журналистлері қызықты қонақтар қатынасуында бірнеше арнаулы программаларды таярлауда әлбетте режиссерген. Һәм бұл профессионалы һәм жақсы кейпиятпенен дауам етеді деп ойлайды. Пандемия уақытындағы Будапешт. Будапешт аэропортында жолаушылар айланбасы осы жылдың бірінші ширегінде өткен жылға салыстырғанда дерлік 2 есе кем болып, олардың көпшілігі тоқтап қалу дәуіріне тура келді. Бірақ бұл жерде аэропорт арқылы басқа транспортларда бар. Ференца Листа өткен дәуірде де өсті. 2021 жылдың бірінші ширегінде бұл өткен жылға салыстырғанда 19%-тен асты. Жылдың дәслепкі 3 айында аэропорт 39 529 тонна
тонна жүк қабылдады. Бұл товарлардың әрбір құтысы шамамен 1 тоннаны құрайды, дейді Будапешт аэропортындағы жүклерді басқару бойынша менеджер Йожеф Кушет. Ол біз құтылардың тек 40 мыңы бар. Біздің аэропортымыз осы жылдың бірінші ширегінде 1600-ге жақын самолетларды қабылдады. Сондай етіп 2021 жылдың бірінші ширегі Будапешт аэропорты тарихында тасылған товарлар көлемі бойынша рекорд қойды. Хауа порты администрациясы жолаушылар самолетларын елемеген ұшып-қону өту жарайларын Азиядағы ірі сауда орайларындағы чартер жүк рейслері үшін пайдаланған. Соңғы айларда Будапешт дерлік орайлы һәм арқа Европадағы товарларды жеткізіп беру бойынша ең ірі пунктке айланды. Арезадағы тюльпан гүлдері. Италияның арқасында жайласқан тюльпан гүлі бағына қаридарлар келе баслады. Бұл жылы коронавирус пандемия себеплі гүлді егін майдалар асыра көп болмады. Енді Италия халқы бұл гүлдер майдаларынан зауқланып қана қоймай, оларды теріп алу мүмкіндігіне ие. Әлбетте, санитария қағидаларына бойсынған халда. Майданға бір уақыттың өзінде 300-ге шамалас адам шыға алады. Ал бір күнде болса, бұл жерге 1500 адам келмекте. Симона бұл майданшаларды көргеніңізде сіздің жүрегіңіз гүл сияқты ашылады. Біз әрбіріміз үйімізге аз-маз шырайлар беруіміз керек, дейді Андреа Милан. Бұл жүдә ажайып баслама. Біз апуайы уақыт өтуді есетеді. Біз өзгеше бақарды сезіну үшін рең болуын қаледік һәм күнделікті өмірімізге қайтуды да қалейміз, дейді. Бұл орайға кіру 4 евро тұрады. Оның ішіне 2 тюльпан гүлі кіреді. Ал қосымша бір гүл үшін сіз 1 евро төлеуіңіз керек болады. Ұлым алғанда Ареза майданында 450 түрлі тюльпан гүлін көруге болады. Олардың ішінде ең көп тарқалғаны папугайный тюльпан есептелінеді. Ол өзінің реңі һәм формасымен басқалардан ажыралып тұрады. Бұл Арезе паркі апрель айы ақырына шейін ашық болады. Франция шектеу қағидаларын басқыш жұмсартуды 3 май сәйнесінен баслайды. Бұл шектеулер коронавирус жұқтыру күшею фонында апрель айы басында тағы күшейтілген еді. Мектептер һәм дүкаллар жауылған, азық-ауқат һәм кереглі дүкалларынан басқа. Тиісті қуалықсыз 10 км ұзақлыққа харекетлену қадаған. Регионлар арасындағы харекетленулерге де шектеулер қойылған һәм де коменданттық сағаты әмелде. Октябрь айынан бері кафелер, ресторанлар, барлар, музей һәм театрлар жауылған еді. Өткен сәршембі күні брифингте Франция үкіметі уәкілі Габриэль Аттал былай деп айтып өткен еді. Біз 3 май сәйнесінен баслап регион бойлап харекетленулердегі шектеу һәм бұған тиісті қуалық рұқсаттамасын талап етуді бекар етпекшіміз. Май айы ортасында айрым трассалар һәм бірқатар мәдениет орайлары ашыла бастайды. Сол себеплі көп айлар дауамында жабық тұрған кеулешар орайлар да асте ақырын ашылуын баслайды һәм бұл жаз айына шейін давам етеді. Ал Данияда болса кезекпе-кезек шектеулер жұмсартылуы давам етпекте. Бұның басты себебі вакцина жариянындағы үлкен табыс есептелінеді. Сәршембі күнінен бастап кеулешар орайлар, ресторанлар, кафелер ашыла бастайды. Бұл орындарда ауқатлану үшін келушілердің вакцина алғанлығы хақында сертификат керек болады. Ал ашық террасаларда отыруға һәммеге рұқсат етілген. Дарсис кафе иесі Дарси Миллер. Бүгін біз қайтадан келуші меймандарды һәм террасамызда һәм кафе ішінде қабылдай аламыз. Біз террасадан баслауды мақұл көрдік һәм онда біз бір мәртелік емес, ал хақиқи ыдысларда ауқатларды беруге режелестіргенбіз. Біздің меймандарымыз бұл жерде өткізген уақытлар үшін қуанады һәм жаңа өмірді сезініп бастайды деген үміттеміз. Греция мемлекеті өз шекараларын ашуға даярланбақта. Ресми түрде 14 майда ашу режелестірілген. Ал июнь айынан бастап мемлекетте туристік мейманханаларын ашу жолға қойылады. Бірнеше күн алдын Афина, Европа ауқымы мемлекеттері, Шенген зона, Америка Құрама Штатлары, Бірлескен Араб Әмірліктері, Сербия һәм Ұлыбритания, Израиль бұқаралары үшін 7 күндік карантинді бекар еткенлігі хақында айтып өткен еді.